Қазақстан мен Румыния арасындағы ынтымақтастық аясы кеңейіп келеді. Оңтүстік-шығыс Европа елінің ірі компаниясы елімізде жүк тасымалдайтын вагондар құрастыру және теміржол нысандарының қосалқы бөлшектерін шығаруға арналған бірлескен кәсіпорын ашуға ниет танытып отыр. Сондай-ақ тараптар энергетика, ауыл шаруашылығы сынды негізгі экономикалық салаларда әріптестік әлеуетін арттыруды көздейді. Екі жақты тиімді қарым-қатынасты дамыту үшін әуе байланысын жандандыру бойынша келіссөздер жүргізілуде. Бүгінде қос ел астаналары арасында тікелей рейс ашу жөнінде уағдаластыққа қол жеткізілді. Бұл жөнінде Қазақстанның Румыниядағы елшісі Нұрбах Рүстемов мәлімдеді. Ендігі жылы бізге тестовый перелет жасайтын болса ұшақтарды, ал 2021 жылда тұрақты жүйеде екі мемлекеттің арасында үлкен қалаларды қосып деген жұмыс жасалып жатыр. Тікелей ұшақ ашқан мемлекеттермен біздің туристік потенциалымыз жоғарылай береді. Біріншіден, екінші сауда саттығымызда ұлғайып келеді. Сауда қатынастарымыз өте жоғары деңгейде, 1 миллиард 800 миллионға келіп қалады жыл сайын. Бұл жыл бойынша 9 айында 1 миллиард 337 миллион доллар құрылды. Біздің ойымызша осы биылға сол бұрынғы көрсеткіштерден кем болмайды. Азия Даму банкі Қазақстанға 6 миллион долларға жуық инвестиция салды. Бұл халықаралық қаржы институтының елімізбен ширек ғасырлық әріптестігі уақытында құйылған қаржы. Ол ауыл шаруашылығы, көлік энергетикасында экономикалық салаларды қолдауға бағытталды. Айта кетейік, Қазақстан Азия Даму банкімен ынтымақтастық құрған Орталық Азиядағы ең алғашқы мемлекет. 1994 жылы бастау алған әріптестік қарым-қатынас әлі де жалғасын тауып келеді. Бүгінде инфрақұрылымды жаңғырту, инновацияларды қолдау, баламалы қуат көздерін жетілдіру, экологиялық стандарттарды дамыту жобаларының әлеуетін арттыруға басымдық берілуде. Халықаралық қаржы институты өкілінің айтуынша, Қазақстан тәуелсіздік жылдары экономикасын қарқынды дамытып, аймақтың көшбасшы мемлекет екенін барынша дәлелдеп келеді. That is also in the nature of Kazakhstan, as is always on the front line of many developments. Also in terms of. Әрдайым бірінші болып алда жүру Қазақстанның қанында бар қасиет. Бұл мемлекет қай істе болмасын көш бастап келеді. Түрлі салаларда реформаларды сәтті ендіріп өрге басты. Бір ғана мысал келтірейін. Қазақстан тұрақты даму мақсаттары бойынша бәрінен оза шапты. Көрсеткіштерді жақсарту үшін талай жоба жүзеге асырылды. Үстіміздегі жылдың қараша айында біз үкімет және Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасымен бірге тұрақты даму мақсаттарын жетілдіруге арналған алғашқы аймақтық саммит өткіздік. Жиында осы тақырып аясында Қазақстан мен өзге де өңір елдерінің қаржылық және басқа да мәселелері талқыланды. Financing aspects and issues and needs of Kazakhstan and regional countries. ақштың өкілдер палатасы Дональд Трампқа қарсы импичмент жариялауға дауыс берді. Бұл шараны қолдаушылардың басым бөлігі демократтар. Ақ үй басшысына билігін асыра пайдаланып, конгресс жұмысына кедергі келтірді деген айыптар тағылды. Президенттің тағдырын енді сенат шешеді. Жоғары палатаның отырысы алдағы жылдың қаңтар айында өтуі тиіс. Президент Дональд Трамптың өзі болса, импичмент үдерісін демократтар бастаған заңсыз көтеріліс деп бағалады. Боливияда экс-президент Эва Моралесті тұтқынға алу туралы бұйрық шықты. Бұл туралы елдің ішкі істер министрі Артуро Мурильо хабарлады. Құжатқа сай мемлекеттің бұрынғы басшысына елде бүлік шығарып, терроризмді қаржыландырды деген айып тағылған. Мексиканың Халиско штатындағы жол көлік апаты 14 адамның өмірін қиды. Тағы 12 жолаушы жарақаттанған. Хабарланып отырғандай, шағын автобус жол шетінде ағашты елген жүк көлігіне соқтығысқан. Ізінше бірден өрт шыққан. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталуда. Қазақстан ЮНЕСКО ұйымымен ынтымақтастықты тереңдете бермек. Республиканың мемлекеттік хатшысы Парижде ұйымның бас хатшысы Одре Азулемен кездесті. Қырымбек Көшербаев Әл-Фарабидің 1150 жылдығы мен Шымкент қаласының 2200 жылдығын ЮНЕСКО-ның келесі жылғы халықаралық күнтізбесіне қосып, еліміздің бастамаларына қолдау көрсеткені үшін алғыс білдірді. Сондай-ақ тараптар мәдени және гуманитарлық салалардағы өзара әрекеттер мен екіжақты ынтымақтастықтың болашағын талқыға салды. Қырымбек Көшербаев президентіміздің атынан ЮНЕСКО басшысын Қазақстанға сапармен келуге шақырды.
Қазақстанда 2025 жылға қарай ғылымды қаржыландыру 10 есеге артады. Үкімет отырысында салалық бизнес басшысы Асхат Аймағамбетов атап өткендей, егер биылғы жылы осы мақсатқа 43 миллиард теңге бөлінсе, 2025 жылы 431 миллиард теңгеге дейін артады. Сонымен қатар мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, жас ғалымдарды қолдау үшін жыл сайын 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінеді. Ғылым әлеуетін нығайту ел экономикасын дамытудың маңызды бөлігі болып табылады. Бұның алдында грант конкурстары 3 жылда бір рет өткізілсе, келесі жылдан бастап жыл сайын бұл конкурстар өткізілетін болады. Бұның бәрі ғалымдар үшін, жалпы отандық ғылым үшін ауыз толтырып айтатын қолдау және жақсы жаңалық болып табылады. Ғылыми институттардың материалдық техникалық базасын нығайту үшін бөлек бюджеттік бағдарлама ашылды. Осы жұмысты біз қазірдің өзінде бастап кеттік. Ғылыми инфрақұрылымды жаңғырту және цифрландыру бойынша ғалымдардың цифрлық дағдыларын дамыту бағдарламалары іске асырылады. Шетелде білім алып, тәжірибе жинақтаған қазақстандық ғалымдар өз білген түйгенін ел игілігі үшін жұмсауға дайын. Солардың бірі Мейрам Мырза Болатов. Жас ғалым бакалавр мен магистратураны Қазақстанда бітіріп, докторлық диссертациясын Пенсильвания штатының Пенсильвания университетінде қорғаған. Білімді әрі қабілетті қазақ баласына америкалықтар жұмыс ұсынып бірнеше жобаға шақырған, бірақ ол өз елінде еңбек етуді жөн көріпті. Бүгінде математика және компьютер ғылымын меңгерген ғалым компьютерлік тиімді алгоритмдерді табу жолдарын зерттеп жүр. Осы Назарбаев университетінен ұсыныс келді. Бізде ойладық, 7 жыл ақшыта шетелде болдық. Енді бәлкім елімізге қайтатын уақытта келген шығар. Біз елімізге қайтып, осы яқтағы жақсылықтарды, көрген біл, үйренген жақсылықтарды осы яқтада біз жасайық, атсалсайық деп, сондай ниетпен қайтып келдік. Келешекте мына AI деген жасанды интеллект бағыты бойынша осы университетте бір лаборатория құру жоспарымызда бар. Бұл енді әлемнің ұстанып жатқан бағыты. Және де осы айналысып жатқан тема бойынша, тақырып бойынша зерттеу жұмыстарын жалғастыру. Ал 25 жасар Амалбек Өміртайдың халықаралық экономика саласында жазған ғылыми еңбектері еліміздің экономикасын дамытуға септігін тигізіп, отандық мамандар үшін таптырмас құралға айналған. Бүгінде жас ғалым Түркістан қаласындағы инвестиция тарту және экспортты ынталандыру орталығында жұмыс істеп жүр. Қазақстанның түрлі мемлекеттермен сауда келісім шарттарын жасау жиындарына, кездесулеріне, өзге мемлекеттермен болатын әртүрлі іскерлік форумдарда Қазақстан тарапынан қатысып, өзімнің біліктілігімді шыңдадым. Қазақстанның экономикалық, энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету тақырыптарында бірнеше зерттеу жұмыстарын жаздым. Сондай-ақ Амалбек экономикадан Оксфорд сөздігін ағылшын тілінен қазақ тіліне аударуға өз үлесін қосқан. Қырғызстанның Ыстықкөл облысында туристік милиция қызметі құрылды. Жаңа бөлімшенің өкілдері шетелдік туристердің демалысы ыңғайлы өтуі үшін қоғамдық тәртіпті қадағалап, құқықтық негізде қолдау жасайтын болады. Туристическая милиция как бы образовалась, мы объявили конкурс среди... Туристик милиция қызметін құру үшін біз ішкі істер органдардың қызметкерлері арасында арнайы байқау жарияладық. Конкурсқа жеке тұлғалар да қатысты. Үміткерлерге қойылған басты талап, олар ағылшын, түрік сынды шетел тілдерін жетік білулері керек болды. Владение иностранными языками. Английский, турецкий, ну и так далее. Қоғамдық тәртіп сақшыларының қызметі тек шетелдік саяхатшыларға көмек көрсетумен шектелмейді. Жергілікті саяхатшыларға жәрдемдесуде олардың басты міндеті. Қаланың негізгі демалыс орындары мен нышандарын жақсы біледі. Сондықтан көмегі жол сілтеуші экскурсия жүргізетіндерден де кем болмайды. Они смотрят за порядком, да? Так же, как инструктор. Олар демалыс орындарын күзетіп, қоғамдық тәртіпті бақылайды. Сондай-ақ нұсқаушы болып кезекшілікке шығады. Чтобы не было всяких инцидентов. Әзірге туристік милиция тек Қаракөлде қызмет атқарады. Жаз маусымынан бастап жаңа қызмет Ыстықкөл өңірінде толықтай іске қосылады. Тәжікстан мен Ресей мәдени байланысты күшейтуде. Мәскеудің шығыс мұражайында орталық азиялық елдің өнері көпшілік назарына ұсынылды. Экспозицияға тәжік халқының кеселіп тігу өнері мен зергерлік және әшекей бұйымдары қойылды. Бұл жерде шағын ауылдан бастап ірі қала тұрғындарының ұлттық өнері мен сән үлгілерінің өзгерісі көрініс тапқан. Искусство Таджикистана и в нашей экспозиции. Біздің экспозицияда Тәжікстан өнерінің қосқырын тануға болады. Ол елдің солтүстігіндегі Соғды өңіріндегі заманауи қалалық өнері және оңтүстік Тәжікстанның таулы аймағының өнері. Таджикистана и горного.
Тәжікстандық көрме алыстан көз тартады. Мұнда ұлттық ою-өрнекпен әрленіп тоқылған шұлықтар, чораптар, чакан тігісімен көмкерілген көйлектер, кездеме халық өнердің болмысымен бірегейлігін танытатын ерекше бұйымдар орын тепкен. Бұл руйбан деп аталатын қалыңдықтың арнайы жаулығы. Ондағы космологиялық өрнектер халықтың аспан әлеміне қатысты наным-сенімін білдіреді. Ұсынылған жәдігерлер аса құнды, әрбірінің өзіндік мән-мағынасы бар. Бағасы шебердің жасаған жұмыс күрделілігі мен көнелігіне байланысты. Қалай дегенде бұл дүниелер жауқарлы өнер туындылары болып саналады. Этот уникальный намазлык, они на сегодняшний... Мына ерекше намазлық бүгінгі таңда аса құнды өнер туындыларының қатарына жатады. Ол өте қымбат тұрады. Тіпті біздің мұражайдың оны сатып алуға шамасы жетпейтін шығар. Біріншіден бұл өте сирек кезігетін бұйым. Тек аукциондарда көруге болады. Құны шамамен ондаған мың доллардан жүздеген мыңға жетеді. Там десяток тысяч до нескольких сот тысяч. Айта кетейік, мұражай қоры 1918 жылдан толығып келеді. Егерде бұрындары жаңа олжалар ғылыми экспедициялардың арқасында табылса, бүгінде көбіне жәдігерлер қатары жеке жинақтаушылардың тапсыруымен толыға түсуде. Алтын адамның әлем музейлеріне шеруі жалғасады. 2020 жылы еліміздің тарихи нышанын Сингапур, Германия, АҚШ, Италия және Литва тұрғындарына тамашалау мүмкіндігі жасалмақ. Бұл туралы халықаралық жылжымалы көрме жобасын жүзеге асыру барысы талқыланған жиын барысында мәлім болды. Несколько таких целей этого проекта. Первая цель, можно сказать, это... Бұл жоба бірнеше мақсатты көздейді. Алдымен ол әрине біздің бай мәдени мұрамызды насихаттау. Екіншіден елдің мәдени имиджін қалыптастыру. Үшіншіден Қазақстанға шетелдік туристерді тарту. Сондай-ақ музей ісі бойынша тәжірибе алмасу. Странных туристов Казахстан. И четвертое обмен опытом в сфере музейного дела. Еске сала кетейік, кешенді жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 2017 жылдан жүзеге асырылып келеді. Тек соңғы жылдың өзінде ғана Есік қорғанынан табылған құнды жәдігер Түркия, Малайзия, Греция, Македония, Татарстан және Өзбекстан мемлекеттерін кезіп, қалың жұртшылыққа ұлттық тарихымыздан сыр шертіп үлгерді. Алтын адамның әлем музейлеріне шеруі жобасына Өзбекстанда үлкен қызығушылық танытты. Бұндай шаралар екі елдің мәдени байланысын жандандыра түседі. Қос халықтың тарихы ортақ, салт-санасы сабақтас. Сондықтан арамызда мәдени қарым-қатынас тек дами түсетініне сенімдімін. Есть такой термин soft power. Культура как важный такой политический инструмент. Soft power деген мәдени термин бар. Ол халық пен мемлекеттің күш-қуатын білдіретін маңызды саяси құрал. Шынменде мәдениет, әдебиет, философиялық ой-толғаулар ұлттық құндылықтар мен халықтың құдіретін барынша танытады. Әлемді шарлап жүрген алтын адам көрмесі нағыз soft power десем артық айтпаспын. Бұл экспозиция Қазақстанды жаһандық деңгейде танытатын мықты құрал. Настоящий soft power, который позволяет заявить Казахстану на международной арене. Ғалымдардың пікірінше, көшпенді өркениеттен сыр шертетін жылжымалы көрме әлемді ұлттық құндылықтарымызбен барынша таныстырады. Себебі онда алтын адаммен қатар ұлы даланың шежірелі тарихынан сыр шертетін өзге де құнды жәдігерлер бар. Үш жылдың ішінде қазақстандық Тутанхамонмен әлем бойынша 1 миллионнан астам адам танысып үлгерді. Осы уақыт ішінде алтын адам 12 мемлекеттің мұражайын аралады. Көшпенділер өркениетінің құндылықтарынан сыр шертетін ерекше экспонат әлем халықтарының үлкен қызығушылығын тудырды. Алдағы жылы Қазақстанның ұлттық тарихи нышаны тағы 5 мемлекетке аттанады деп жоспарланып отыр. Хабар жыл таңдауы байқауында үздік деп танылды. Агенттік отандық теледидарды дамытуға қосқан үлесі үшін номинациясының лауреаты атанды. Жеңімпаздарды салтанатты марапаттау рәсімі Алматыда өтті. Лауреат в номинации «За вклад в развитие отечественного телевидения» агентство «Хабар». Бүгінде Хабар, Хабар 24, Қазақ ТВ, Еларна телеканалдарын бір шаңырақ астында біріктіріп отырған агенттіктің құрылғанына келесі жылы 25 жыл толады. Ширек ғасырға жуық уақыт ішінде біздің қызметкерлер қоғамның ең өзекті мәселелерін көтеретін тақырыптарда бейне материалдар мен бағдарламалар дайындаған. Ел өміріндегі және халықаралық деңгейдегі саяси, мәдени және спорттық шаралардан хабар таратты. Агенттіктің алдағы жылға жоспары да орасан. Народное признание, общественное признание – это очень важно. Это то, что вдохновляет нас. Это то, что мы... Біз үшін халықтың ықыласы мен қоғам пікірі маңызды. Сол арқылы біз шабыттанып, жаңа бастамаларды қолға аламыз. Алдағы уақытта ойын-сауық бағдарламалар, және деректі фильмдер, телехикаялар көбейетін болады. Сөйтіп көрерменнің жаңа буынын тартуға тырысамыз. Конечно, шоу-программа. Это новый ток-шоу. Поэтому
нам есть чем удивлять нашего телезрителя.